ağa. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Qalay Xuday aka? Qalaysın dedim. Bugünkü adıyla Kur'an okumadırmanız
Maydan çalasınlar mı? Üçlerinde el maydan çatlar mı? Vermez mi? El maydan. Ne olacak ki yok mu? Çat geri ölçtüm bu makarı gel olsun ve seçim atam al. Kaç kötü zaten. Kötü çabuk çekildim sol. Sonra gün bugün bayda hem de gelirken yalak açtım. Bugün bay batırıttık kılık el bileştir. Ablaykan şöyle işte bakayım oturum. Ablaykan karada çıkan kan. Ablaykan da çörezik hırpakı bir şey kıskanım. Kadirli cemaat bugün namazga gelen birinciden az kabul olsun. Şimdi atamız aytkan eken osudan 3 asır burun. Ey adamlar bari bekir tirilçilikte jiygan mal. Tirilerde nisap ölgenderde iman bar. Jortkanda zolum bolsun amanda. Arvaktardı ardak tutup hürmetler silahlar. Sondan sözümüzün basın sodan bastayıp ütkene atamızdan aytkan akı sözü gelişe kurmakta bärimizge mini sol özünün septigin tigizi batı.
Osu Şarapatlı atamızdı bilmeytin azamat yok. Anav Germaniyadan da, Rusya'dan da osu Salvatkan'da geldi. Kemirip'ten geldi. Nogay Sibir'den geldi. Kesinde beri özümüzün yerimiz koy. Ondan endi kürmetli ağayın anav Kesene'nin nege 30 yıl dep dürüst sünbeye kalmasın deyik. Kesene'nin alğaskı kırpışın bastaytında 10. Kazan 93 yılı osav yerde jinası ötküzüp Bijamal apa Meñlibay kızı var. O sırada jinası ötküzüp Kesene tural bastadık. Bırak sol Kesene'ge murunduk boğan. Sol gözde Bölüntübe avdanına Hakim bop begen Asıl Murat Turganbekov, Sol ağamız anası atamızın basına gip atamızın ırpağı şarj etmekken osunda tev ötüp begen de ayan beripti. Bir ıl tuadı. Atın Asıl Murat koy. Bolaşakta menin basıma korgan bolatın azamat bolat dep. Sol gözde ağamız dünyaya kelgenin geyin 40 yılı 93 yılı Bölüntübe kegende alğaşkı akımşilikke barıp takka oturmay bastamasın lepsige burunmay atanın basına gep tev ötüp atanın basına Kur'an okutup kayt. Sol tev ötkende burungu tarihi suretleri var an arada Kesene'nin kişkene anav 54 yılı salıngan kamıs bar sırga ol ağaçlardın onu salgan telkeş atamız. O gözde de ötüp baratkan at arbalı jüga kegen o suyak kastığa kegen bizden tuz alıp ayırbastap kaytkandar sol kömökte ösken. Sonuttan hürmetli ağayın soğusu may ayında osunday atanın basında Kesene turguzayık dep Bijamal Meñlibay kızı Şırakşı apamızmen birge osunu bastadı. Bütün akımşılıkke jinap sol gözde men de 40'tamın. Sol gözdegi Bölüntübedegi jigitterdin bärlığının jas şaması 35-50'dün arasında bolatın. Sol azamattardın bärlığı bir ağızdan Tokrau zamanında şıkanday jumış yok. Janağı jılgımalı kolonna mekemeler istep turganın özünde de sol mekemelerdin bärine kogısı tapsırma berdi. Senbi jeksenbi her bir mekeme o sırağa jumış jasabatkandarga tamağa keledi. Kalgan vakıtta o sırada sol kurustun basında jürgender abay degen bağırımız künne 4-5 mal jinal beldin jinalgan soyup o sırada ora kapamız var alğaşkı atamızın şırakçılarının biri o kısı olsun da otur sol kısının der abay joldası men zevre degen karındasımız tamamını jasasın. Al endi hürmetli ağayın onu niye şunu aytıp otur? Bu Kesene kalay turdu. Çok zamanda alğaşkı kirpişin sol gözde Sarkana Odanının min zavodunun direktörü Nükönüp Murat alıp gelip osunda tapsırdı. Soğusu osunda tapsırıp onu ona kelgen azamat Kulmarbay Balşınbay Karımkanul degen. Endi bul azamat mına suretti körgön şıgarsızlar atamızdın şarapatı konğan atamızdın ilimin jalgastırgan azamattın biri. Ora kapamız. Ondan endi kulmatlarına sol marhum Murat'ta önen öletip kettin. Osu Kesene'nin bası kasında jürgön janağı kurlus bası karmasında istegen Aybolat degen bağırımız. Osu Kesene'nin kasında bütken şaşırdı. O da marhum bok bet. Biraz adamlar dünyadan ötüp bet. Onlar soğuk. Orası da. Selametsin. Sonduktan osunda ülken azamatlar 93 yılı Osu Kesene'nin alğaşkı kırpısı terezege şeyin kalanıp toktadı. 94 yılı mamır ayından bastap Osu Kesene'nin jumısı kayta jandandı. Sol gözde avdanın başısı Asıl Murat Turganbekulu tapsırması menen Oral Serdalı kızı o sırada kelip bu sözü
kastır adam. Kalay bu batır. Kalay jürü batır deyip kelip bitkençe kasımızda jürüz. Al endi jatkan jer jarık bolsun. Köpe sakılbayıp degen. So gözde azamat jalayır jigiti bolsa da oblıstık testin bastığı Semeyden bir vagon kırmış alğızıp berdi. Sonmen mına kesene mına kazırgı murajay osılay bitti. Al endi osıgan Bärine murunduk bop. So gözde birge atsa asıkan Böltübe'nin azamattarına So gözdegi ülken kişi Bugün de 70'ten asıp 80'e getken Buna Serik Kali ağamız bir gün aydat Ben aytam tüsümde Kesenege şırak jağı batır ekem desem Bugüsü Kıtay'da mağan 2 rakuşka alıp kepti Ben aytam Serik Kali ağa Mınan anan içine koy almayım Desem nege dey Ben aytam bul Tüsümde görgen bunda emes Baska deyim Bırak onu osunun aslına koyduk. Sodan deputatski bölme var. Sonra da otursam Ahmet Bolatkan ağamız jinasça sabatkan jinasdan çıkkanın genet. Bana törde oturgan lampışki meni atağa koygan. Ütken onu aytatınım 93. yılı 21. sevr günü tüsümde sırlap mayla batırmekem elmen bir ülken kesene. Solca sabatkanım elin göşeyin esimde. Artından bırakanın sözü kulağımdan getmeydi. Bozuk kettik oy, kengiz, atanın bası. Nege jöndümeysindir dege sol sözü əresimde. Sonu menen biz Kur'an okup berip, osu kesenen bastağamız. Al endi, o gözde atak üçün emes, tapsırgan tapsırmanı orındau. Men üçün de, sol gözdegi bütün azamattar üçün de ülken bir yerlik. Men əlün köşeyin aytam. Ulatan soğusuna jay tup kaldım. Afgan soğusundan ötüp kettim. Bırak men üçün 41 yaşında yaşaman yerlik. Osu atanın basın, elmen turguzup. Osunda turgan ağız jağına bayan. Bärin kömürlü. Onda sizlerge köpte köbürak. Allah anan ekeni aytmasak, bul tarihti bilmese, erten biz ne bolamız? Erten keyin urpakka biz ne kaltıramız? Onda bizim bolacak urpakka kaltıratınımız. Osu bolu kerek. Biz bugün bärimiz Allah'ın kulumuz. Mağdayımızga jazgan bir ömür var. Sol ömürde, bul ömürde bir-birimizmen renişpey, bir-birimizge sıylap, bir-birimizge imandılık keltirse, bundan artık iştenke jok. Ütkeni aytatınımız janagı Tälkeş atamızga 24-25 yaşında 1914 yılı atamız ayan bergen. Bırak sol gezde kıyın zamandar ak ben karanın soğusu Birisi ak gelet, birisi kara gelet, kayısından bilmeydi, kızıl gelet aytıv. Kıyın alıp, 24 yıldan bastım. 74 yılga şeyin yer yüzü sırakçı boldı. Odan geyin, ata kayısı boğadan geyin. Tulak bayılı nüsüp degen aksakal, atamız ülken. Ruhu medet, na köl baydıkı. Soğusu atanın basına, keyingi atanın aytuvmenen, şakırumen kelip, 81 yılga şeyin sırakçı boldı. Odan geyin Mustafa oğlu Kaşarbay degen atamız. Anau Ügöntas'tan Karlıgaş degen avulda. Oğusu gelip, oğusu 1922 yılı tup 87 yılı kayıtsız boğun 65 yaşında. Oğusu gelip o satanın basında şarakçı bol. Bırak 87 yılından bastıp Menginibay kızı Bijamal apamız Matay kızı o satanın basına bir yıl kelmeyi jürüp 85'ye kelmemem kengiz. Canımdı gözüme görsetip, kısıp boğan son 86 yılından bastap gel. Oğusunun engbegi, komünistik zamanın kılıçı tam tutursa da, o sırada Ayaz Bek degen azamattı okuğa jibertip, atamızın şarapatı menen Murat Bek hazının altında emtihan tapsırıp hacı boldı, imam boldı. Sonuctan, hürmetli ağayın, biz soğuk istiyorki, Dünyadan ötüp ketkendergi bas iyip tağızım etimiz gerek. Ölgende janazara çıkarganından deyin, jaksı ma deyin, jaksı jaksı deyip çıkarıp salamız. Eş kaşan jamanşılık aytuğa bulmayız. Hatten, birimiz aytatın söz köbet, bırak onu biz bugün aytpaymız. Bugün bizdin mindetimiz. Asamızda, kasiyetli babamızın altında, osu kalıpta bas berip, bata jasap, o küsüge Kur'an'ın nuru men kabirin nurlandırsın deyip
tileymiz. Hürmetli ağayın sonundan bärimiz hazır asqa katısıp bir ağızday oylarınız bolsa dastarkan basında aytıñızdar körgen bilgen. Nege biz 30 yıl dep jasap atırmız? 94-cü yılı keseneni 9-cı 42-de bitirip tüngü 2-de osaran bärin maylap sırlap bitirip mana jerde mal soyup 94-cü yılı atamızdın 300 yıldık asın berdi. Keles yılı atamızga 330 yıl bolat. Biz yakında Töregatay babamızdın basına barıp geldik. Sonradan kördük. Kere kaydaşı janağı ımpil verip tapsırıp her bir Jetsu'dun basına Oğuzlar'dın aymandarı as verip atı. Al endi osu kesenenin osu buruluska Алғашқы тасына кеп қойған Қадырұлы Сабыр мен алдарыңыздан. Да, бүтін Қазақстан бойынша Найман қоғамдастығының төрағасы. Осы азамат алғашқыда екі белгі тасты қойды. Бежамал апа, бәріміз міне. Ал шекең бар, бәріміз келіп, Абай бар, тасын фундаментін қой. Сондықтан әр кімнің еңбегін кейінгі жас ұрпақ білсін. Ал енді бұдан кейінгі біздің ойымыз ағайын. Келес жылы бізде үлкен бір ойын пилза сатып алып келдім. Мен қазір сіздерге көрсетем. Аяқ артынан. Иә. Сол ойын пилды аяқ. Жаңағы ойын пилды тапсырып, келешек ұрпаққа, келешек болашақ осы атамызды, жаңғыз атамыз емес, атамыздың алғашқы шырақшысы Тілеуқұлы Байтұрсын. Екінші төбеге түскен жеріне ол кісі жерленген екен. Сондықтан бұл аңыз болса да үлкендерден мына Қағазбек ағамыз сияқты жинаған үлкен ақсақалдар бізге жеткен аңыз. Бұл аңыз емес, жаңағы үлкен іс. Келес жылдан бастап атамыздың басына жылда 42 айында ас берсек, сонра да жылда жалғастырсақ, сонраға білгенімізді қоссақ бір үлкен кітап шығады. Ол болашақ үшін. Үйткені біздің бабамыз Абылай ханның үш әулесінің бірі. Егер Көмекей әулесі Бұқажырау болса, Дарабоз әулесі Қарагерей Қабанбай болса, біздің бабамыз көріккел тәуіп. Үйген таста, соғыста, сол соғыстың қалай болатыны, жараланған адамды өзінің жасаған шөптен жасаған дәрілерменен, астағы адамдармен емдеген адам. Ал енді оны біз келесі ұрпақ қайтып кетпесек, қазір елдің бәрі, жастардың бәрінің көретіні интернетпенен басқа Америка, Италия, Испанияның батырын көреді. Неге біз өзіміздің қасиетті бабаларымызды дәріптемеске ағайын? Сондықтан барлықтарыңыз ат салсыңыздар. Білген жақсы аталарымыз туралы болса, сораға жаңғыз бұл кісілер емес, осы өңірдегі жатқан бабалар болса, соны біз дәріптейік. Оны біз келешек ұрпаққа жеткізейік. Бұл біз үшін аманат. Мен Текеліде болғанда Матай қызайлар Қытайдан келгендер үлкен бір билбордқа аталары Едіге деген батырдың суретін қойып ұрпақтарға табысып отыр. 20 жыл мектептің директоры болғам дейді. 60-тағы ақсақалға 40-тағы 40-тағы 20-дағы 20-дағы жас баланы аманат. Қанша өмір бар білмейміз ағайын. Осыны дәріптеп, осыны жалғастырып кетейік. Ал енді мен оны көп созбай нарғарай. Мұнарада сол кезде бізбен бірге келген
atanın soğuna ulaşıp geldim. Benimki toku türü uzak söz bayın yine. Kengiz talayını açtım. Ne kişi giderdi, yol okup yürümün. Halen nazı kişilerine var yürümün. Yürüdü, maksat oğuzu türlüdü. Oğuz, makyal kaspam. Atanın kovuzunu sınıkına deyin taptım. Aynasına deyin, ne geçindirgan. Öbür mü soğuk çöksün şuna. Yedi ol, kovuzca satıp al. Ben ona atanın kovuzu karşıladım. Ne de tadıkına kreveçti ol. Kaçta kaçta beri vermeyi bağıracağım. Sonra giymeni özüm kovuzca satıp al. Kovuzum türmünde mine. Halende ödün giyin beş karım. Ata, ötü, örüşkül, nevam budak derigin alın. O şimdi mine, toksadığım sözüm tolukta giydi. Biz Osukan cumhurumuz gerek. Ne yerde bildir türmüne. Bunu buna takarız dediğin yigit kitabı son. Mer deregi bizim kitap yürgenin. Al endi oğanı rahmet oldu. Bugün adam yürtük de bırakız. Ne yerde mine. Tevbülüme uzak söyle bedeliydi. Sonunda bir kalım mine. Kalmakamız o muskinin arkibinde Sadır Göçen dediğin yemşi turalı. Yazma zirik saktalganı. Onu da gözümün körüp. Şipir kırtın cazı balganını aytıp bir kuantı betti. Kinosu'da yankı meyli arasında kelgen saparında Karmenip degen yazımşı da aytı dedi. Muna karanlar Janibek Karmenip Abaydıkı sol atadıkını cep bargan. Ali dostumda kadir buna çıraksa niye kimde jürü, Meryem de jürü. Atadan o bu kabarat. Ayın biri sonu serin sürü. Sonunda kimde atanın ne o budak derigini alın. Ben sokak deri hangimi sonu. Ben kengesim beni korku başkanı bas ayakta beni berz açtır koy. Beni vermişti o satanın ırpakım. Ölmeyimiz. Böyle ki birlik bir tek kanı beni başkanı bırakayım. Dur beni bunu atana kayta. Üç gün aşık oldu. Gün aşık oldu. Çayıp bana bata bir davarayım. Beni en dostum ne? Atan başta okulga kural kabul olsun. Böyle bir gün bir tabak soğan belki her kaç tane söylüyor ki Bolat Halil'in sonu ver Halil'in sonu atamızın şerefatı olayım Halil'in buna vaksında Maksud'un hakiminin olmasa var Güveyhan Rüzbek kızı bastır Senin kasında jürdü. Birinciden selametsizdirme. Ne derim? Özün jasmadı da mal 25 yıl. Hoş geldi kızmet jasar. Halktan jasıran
tilek var dep. Endi sonun barlığı mana bugün göz aldığımızga kirdi. Mana artımızdağı murajay. Bu yerde kısta gelip her yerde jañagı atağa elip salem beretindirdin içinde tapança öt çağat. Anaradan öt çağat, narada tapança, anarada 5 kürde, anarada 5 yastık. Mana bugün bala şağa ülkeni var. Sabır bağırımızga bereyik. Assalamu alaikum Hürmet ağay. Üçün apaylar, ajalıkta analar mısalga. Bugün mene Kudayga şükür, atamız Brauna batkan çıkar. Barşa urpaqtar jinalıp mısalga. Bereke birlikin körsetip atır. Niyetimiz kabıl olsun. Mana aytadı koy, dünyede kim bay deyip? Akşası bar adam bay mı? Yüreğinde imanı bar adam bay mı? So mene, yüreğinde imanı bar adamlar bizdiñ mene ağalarımız. Osın da ülken, ikisinin basında jürgen mısalga. Сол үлегіде иманы барды, ибадат тірлік жасайды, осы үлкен істер жасайды. Яғни кеңес ағамызға осы барша ағайындарға бәріне мың рахмет. Иә, бүгін міне сәт түсіп міне жан жақтан уақытта жұмысқа ештеңе қарамай бәріңіз кеп міне кеп жаңағыдай ниеттеніп отырсыздар, бәрі қабыл болсын. Енді жақын арада біздің осы мына жетісу облысы болып білесіздер ғой, Төлегетай атамыздың жинал ас берген болатын. Жылда 600-700 мың адам жиналады. Келесі 24 жылы Төлегетай бабамыздың басында осы біздің Жетісу облысының наймандары ас береді. Мысалға біліп өріңіздер осы деген айтқанды қашан айтамыз мысалға. Мына біреуден сұрайды ғой, қанша балаң бар дейді, мен 3-4 бала дейді. Төлегетай бабамыз осыдан 8 жыл бұрын одан 10 миллионға ұрпақ бар шығар мысалы. Бәріміз осыған сол кісінің қаны бар. Сол сияқты міне Құдайға шүкір міне біздің атамыз Алланың сүйікті құлы. Е, баяғыда жас кезде айтатын, мұсылманның қару жарағы дұға дейді мысалға. Оны кейін түсініп отырмыз ғой, кеңес уақыттан кейін. Мына Бауыржан Момышұлы атамызды білесіздер. Кеңес уақытында өскен коммунист кезінде жағы Құдай жоқ деп сөйлеп өсірген ғой. Бірақ соғыстың кезінде біздің аталарымыз соғысқа барған кезде ана кітапта жаздырмайды ғой. Бауыржан атамыз қасында жаңағындай бір 70-80 жігітпен қоршау қалып қалады ғой.
Sonda oturup oturup ya Kazak jigitlerine burulup aytkan go kim Kur'an okuyt, namaz okuyt degen go. Sonda bizdin Kazaktyn babalarymyz ya biyemdem degen go. Sonda oturup ap ya daretni alıp soğus nemistler korşamagan ya sol jerde Kur'an okuyup Yasin suresini okuyup duğa etken go. Sondan keyin sol bawırlar atamız bastap nemistlerin ortasından ötken go. Nemistlerin közleri baylanıp qalgan go. Süйтип жаягы тарихта бауыздан атамыз жаягындай сүйтип көптөр менен аман эсеп агат. Түшүнбейт мисалы. Ол энди мына баарыбыз мына пропагандага кетип, дуа этип атырбыз. Баарыбыз мисалы мына багыбыздын өзүбүздүн казагы жакшы болсун деп жаягы ниет тилегибиз болсо, мына төлөгөн атамыз басына баргандан кийин мына үлкөн агаларыбыз кеңи сыякты кадыр сакет бир талай азаматтар э мына заман эмне болуп кетти? Интернет заман болуп кетти. Адам адаммен араласпай кетти. Мамиле жок. Ия. Сондуктан ой мына атамыз басына жаңындай мал сойуп, я садакабызды берип, Куран багыштайт деп бир жалаган мына бүгүн Алла Таала сатып берип отур. Ия, атамыз коюп отур. Өзүбүз бири-бирибизди көрүп куанып атабыз. Энди сонун натыйжеси, сонун натыйжеси. Агалар шешкен аңгыме кой. Жылына бир лес. Агайдар осылай жыйналып турса, балалар мен немерелерді алып келіп тұрсақ мысалға сондай ғой. Мына айтады шығыста Қырғызбай бабамыз бар. Найман атамыз мысалға. Сол мына Семей жақтың жаңағы наймандар сол Қырғызбай атамыздың басында жолда жиналады мысалға. Біздің Жетісу жерінде мына біздің Көзентау әулие атамыз бар мысалға. Сол Түркістанда Ахмет Яссауи Маңғыстауда Жәпір Бекет дейді мысалға. Мына осы атаның ұрпақтары басқа қазақ елімен ағай туысқан құда жекжат нағашы жиен болып отырмыз. Дүние жүзінде қаншама ұлт бар, соның ішінде қазақ деген халықпыз ғой мысалға. Кеңес уақытында құдайға шүкір аталарымыз осы ел болу үшін, мемлекет болу үшін қаншама шахит болды мысалға. Сол міне ұрпақтарына біздің аталарымыздан кетпеу үшін бізге осындай ел жер берді, мемлекет болды құдайға шүкір. Енді ғана есімізді жиып отырмыз мысалға. Иә, сондықтан бәрі қабыл болсын. Мына қазіргі рәсім жаңағындай мына кеңес ағамның енді еңбегі ерекше. Мында енді жаңа ора апамды қазір айтады ғой, айтатын шығар да. Мында мен айтатын тағы мынандай әңгіме бар. Талай азаматтар мысалы өздеріңіз көбісін таниды, мысалы бір бірімізді қалай білеміз. Отырған кезде қазір бәрі пенсияға шыққаннан кейін жаңа шежіреші неше түрлі тарихтар біледі. Бірақ ол тарихтың бәрі әр адамның өзінің аузында өзінде ғана мысалға. Сол үшін міне құдайға шүкір мен қазір қуанып отырмыз, атаның қолы ұрпақтары келіп отыр. Міне Санат бауырымыз бен жаңа міне Қанат бауырымыз мысалы міне көріп алыңыздар. Телефон әні тұр мысалға. Мен бір жолдас жігітім жылқы баққан ғой. Сол жаңағы жылда қасқырлар құлындарын жейді екен. Соған жаңағы зекетін бере бастап едім дейді. Бірде бір құлыным 10 жыл болды жемейді дейді мысалға. Бәрілеріңіз тірлік жасап жатсыздар. Жаңағындай зекет беріп басқа беріп мына каспи деген бар. Ана Санат бауырымыздың несінде басқа арамызда жаңағы бауырларымыз бар. Үлкен тірлік жасап жатқан. Осыған каспиге ақшаларыңызды аударып отырыңыздар. Ол деген зекет деп санаңыздар мысалға. Иә, мұны көріп отырсыздар. Ал енді мына жаңа Төлегет атамыздың басына барып келгеннен кейін мына көп зат көргеннен кейін мына кеңес ағалары мына бауырларымен бірге мынаны ырымдап жасады. Аманат деген бар. Енді келесі жылы жаңа айтып отырмыз ғой 330 жыл деп. Соған келесі жылы қай ауыл ниеттеніп отыр? Басқан ба? Жоқ, қазір айтамыз енді тапсырамыз. Осы арадан мына Сарқанның да әкімдері тұр. Иә, жаңа айтқанбыз. Бірақ енді қазір бір ағамызға сөз берейік. Құрметті ағайын, сіздер енді ойлап қалмаңыздар. Тек қана мына кесенен айт деп. Бірақ бұл кесенені жаңа көрдіңіздер ғой. 93-тегі кесене тұр. 2011 жылы, 12 жылы бұл кесене қайттан жаңарды. Мен мына 30 жылдық анау 93-пен есеп. Бұны жасаған Шүрегейп Сейдахмет ағамыздың баласы Арман. Барлықтарыңыз білесіздер. Жатқан жері жарық, ауыр топырақ жеңіл болсын. Мен Арман осын жасауға келгенде Арманға айттым. Арман, мен 41 жасымда мына кесенені бастап ем. Сен де 41 жасыңда осыраға келіп тұрсың. Айналайын, Алла Тағала сіңе сәттілік берсін. Сонымен міне 12 жылы осыған ас берілгенде мынандай әдемі күмбез боп шықты. Сондықтан ол кісілердің еңбегін айтпады деп, не болмаса мен жаңа оны алғашқы 30 жылдық тарихты айтып отырмын ғой. Келесі жылы осының бәрі айтылады. Ол кісілер де туралы бәрі жазылады. Әркімнің еңбегін біз ұмытпаймыз. Өйткені ұмытуға тиіс емеспіз.
Sonunda ben cana ait oturum. Bolaşa vurup bakıp biz onu taratımız gerek. Hal endi, mınanday Törügötay babamızdan giyin, körgünün giyin. Mınanday bir jılcımalı ağıldarga tap sıratın ülkeyen mene Vimpilca sabah geldik. Ya. Mınav Vimpilde osunda mene Serikali ağamız var. Janat degen bağırımız var. Kaynar bağırımız. Osunu bağırımız. Ar oylastırıp, ber oylastırıp mına jağına atanın kesenesin, mına jağına atamızın jağağı sözünü yazdık. Ey adamlar deyken. Mına ujapkanda. Sonuçtan o sırada oyumuz Sarkan Audan'ın da ülken başlarına, aksakallarına aytkamız. 12-13 hakimçilik var. 2'den ba birigip, 3'den ba birigip, jılda osuğan as bersek, mınanı birimizge birimiz tapsırıp otsak, atamızın basında aytılmagan, estimey kalgan, hali de zerttenmey kalgan dünya çıkat dep. Sonuçtan endi Sarkan Audanı bunu ülkendörü şıkım kelmepti, kabıldanma alam degen adamattarga kazı tapsıramız. Bırak endi atamızın urpağı Bolat Esenkali Moldabekip. Al endi osunun arasında mına ak sudan gegen. Ağızdan gelen ülken aksakallar, jaña aittim koy. Ağılımızın imamı Serik ben, mına kazak üyge kiresti. Sizlerge. Endi ana yakka, aga, turabız. Atanın urpağı, Bolat Esenkali Moldabek mine. Men köp waktarıñızdı almaymın. Birinciden endi mına ülken iştara ötüp jatır, barlıktarıñızga mına urpaktar atınan rahmet aytam. Biz endi osu awılda jaña aytıp jatır koy, mına kenes, bas kenes barlıgın aytta. 1993 жылы мен онда талдырганда сөйлөшөм, бул полициянын орунбасары болуп, асылда турган Бекиш менен Булатхан Акмеш экөө келди. Осындай мына урпагысын энди биз болсо мына мазарды көтөрүүбүз керек деген маселе го, биз кан көбөн деген үлкөн мындан тарайбыз. Атам. Сонун кенде айттым дурус ага, бирок ал кезде не свет жок, не акча жок, не жалакы жок, кыйын кезде осындай айтты, осындай лепсиде ауылдың әкімі мына кеңес бауырымыз, сонан кейін қайық ағамыз, ол кезде ардагерлер кеңесінің төрағасы ма? Осы екі кісіге қайық аға, осы екеуіне тапсырамыз дұрыс. Міне соның арқасында сіздердің қолдауларыңызбен мына керемет кесене тұрғызылды. Міне бүгін 30 жыл келіп қалдыңыздар. Міне одан сөздерімді келіп жасадық, көп рахмет сіздерге. Енді бұл не айтуға болады, бұл керемет адам. Бір кішкентай кішкентай епшіктер жазылыпты міне. Жүгіріп жүріп әкімге сүйреп кіргізеді, сүйреп шығарады. Талдықорғанға келсе болды. Екеуміздің іздейді, міне екеуміз келеміз айғайлап. Енді құдай қаласа бізде де енді медициналық нелер бар. Атаның басын айтты, енді кітап шығаратын болсақ бір дұрыстап шығарайық. Кішкентай кішкентай кітап емес, кәдімгідей үлкен кітап. Халық оқитын, түсінетін. Анау Мұратбек деген бауырымыз жазды. Соның барлығын келтіреміз де қосамыз да бір үлкен кітап шығарамыз. Енді көшеде сұрап жатырмыз. Тек қана бұл кісіге емес, Базарбай биге де, Тәшбек болысқа атамызға да түрлі сұрап жатырмыз ғой. Болашақта болатын шығар. Енді еліміз аман. Ау, киноға шығару керек. Енді оны негізі актерлер бар ғой, дұрыс адамдар. Жоқ, ол енді ана Өмірсерік ағамыз бар еді, ол да кетіп қалды, ұрпағы ғой, Қалиев Өмірсерік. Енді оның да болашақта болатын шығар, бірақ барлығын қазір істейміз деп оны айтуға болмайды. Қазір жағдайға қарау керек, әр нәрсе өзінің уақытында болады. Сондықтан енді сіздерге осындай берекелі мерекелі болыңыздар, осындай ырысты болсын еліміз, жұртымыз аман болсын, дендеріңіз сау болсын, осы кісінің жақсылығын берсін, рухымен сіздерді қолдап жүрсін. Көп рахмет. Жылдағы сада ас беру, жылдағы ас беру. Сонда бір ауылға 12 жылда, 14 жылда бір келеді екен. Әр ауыл бір-бірімен жаңағындай как бы таласатын жоқ дейді. Ал енді шапағат қой. Мынаны Серік қайда? Серік барсыңдар ма, жоқ па? Жоқ. Ал енді көп керек берсін. Мынау атамыздың жатқан жері мына бөрілі лепсі мен көктерек деп отырмын ғой екі ауылдың. Бірақ енді ол кісілер қазір біз қабылдап алуға дайын емеспіз десе, біз оған артық ештеңке айтпаймыз, өйткені аяқ астынан болды. Сондықтан осы арада басқаның әкімі Қайнар білет, жаңа азаматымыз бар. Берік. Берік қайда?
Al ber kel endi mananı. Ya, mana ütkönü Qağazbek aqsaqaldın eñbeği zor. Sonunda mana Berikke tapsırıp, mana sizlerdin gördüğünüz işi. Dağız basqanımız. Ha, mana Berik. Ашты. Kol götürüp жарты жылда бир жасаймыз десе тагы кыйынчылык жок. Бирок келеш жылы сонда баскан ауылына кетти го. Я, баскан. Я, адам баштап деди. Алфавиттин. А энди курметтүү агай, менин атым аталмай калды. Мен бурада эмгегим бар эт деп энжимеңиздер. Осы арада бир ауыз бары сонтан энди ауылдын имамына бир ауыз сөз берейин, сонун кийин бәрimiz Мастарханга кирейик. Ассаламу алейкум, сүмөтүн жамагасы. Тыңдаңбы? Алла разы болсун, бүткүл аксакалдар. Кызрага жамагасы деп дегенimiz. Мен астым мен не? Астым мени урпактын бирлиги үчүн. Осы бабанын урпактары бирин-бири таанып, бир жүзүн деген мага. Одан кийин эң басты биздин билип коёдун чарбабыз атадан биз ишлесе деп этпейбиз. Diye soramayız. Bärin biretin bir Allah. Biz de yok kезде barğın Allah, atan jatğın Allah. Ona Qabanbay siyatdı, bugün Tövbada siyatdı. Awliya atalarımızdan bizge bergen Allah. Başqa sorağımız bolsa, duamızı tek qana Allah'dan sorayıq. Hürmet jamaat. Ya günaha urunıp qalmayıq. Niyetimiz Allah'da bolsun. Amin. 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 Ya urpaq birigip basıp ынтымақта болсын. Амин. Келеман болсын. Амин. Құдалық емес, жаңадан жер емес. Кешірім өтінеміз енді. Қой бермей, қой бермей, үш жүз жүрген жерде осы нағызда шығады. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون صدق الله العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين آمين يا ربمز الله جرتقاني يمز الله وزنين بس غدا جوق وزنين بس تنار جوق يا ربمز الله بكل نغمت تنبرم بيروشة يختم برغلوشة ومر بيروشة دين صالق بيروشة дәреже беруші, мансап беруші, бәрін беруші президент Аллаһ ханием, сенен басқа ешқайсы беруші ханием, сарабыз Аллаһ. Осы болған қасиет құранның аяттарының сауаптарынан барша пайғамбарлардың соңғы пайғамбарымыз Мұхаммед пайғамбарлығына, оның отбасы мен сахабалар рухтарына, сондай ақ бұл өмірден ла илаһа илляллаһ Мұхаммедар расулуллаһ деп Аллаһға сеніп, пайғамбарын мойындап, Аллаһға серік қоспай жақсы іс істеп өткен мүмін мұсылмандар рухтарына, солардың ішінде арнайы Қоңырбай ұлы Қойлыбай атамыздың рухына бағыштаймыз. Сондай ақ ерлік марқұмдарға бағыштаймыз Рамзан Алла. Амин. Рамзан Алла марқұмдардың жатқан жерін жайлы қылып Аллаһым, қабірлерін нұрландырып Аллаһым, өзіңнің мейірім ниетіңмен жәннатты қылғайсың жаратқан иеміз. Рабымыз Алла артында ұрпақтарын туған туысына әмин деп қол жайған баршамыз Аллаһым, береке бірлік бер Аллаһым, денсаулық бер Аллаһым, жаратқан иеміз амандық бер Аллаһым. Біздің біліп-білмесек күнәміз Аллаһым өзің кешіргейсің.
projeyi birgis Allah'ın yaratkan iyimiz. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Bir rahmatike ya erhamar. Ağız olsun. Sekizde kattım. İsmail devletin köyü beytik atamızın bayrağını, Zem atamızın bayrağını ruhuna. Kötün tavuğulu Seyit atamızın, Seyit ulu Baycuman atamızın bayrağını ruhuna. Dene dost töngürükte jatkan Müslüman cemaat arbaqtarının ruhuna. Dene dost kol cayıp kipte kelip oturkan kişilerin öz yurtların, nagas yurtların, kayın yurtların. Bu dünyadan ozgan jet ata babasına deyin arbaqtarının ruhuna. Dene de ata talgan, atalmagan, umut bolgan küllü Müslüman kavmının dem etken arbaqtarının ruhuna. Ос қасиетті Құранның нұрымен нұрландырып, қабір азабынан сақтап, жандарын жәннатта етіп, тәндерін рахатта етіп, тірі кездерінде бір-бірімен істеген күнәларын кешіріп, Алладан рахмат, пайғамбардан шапағат, ақтудың астында, пайғамбардың қасында алдын, пейіш, артын, ұрыс қып, мүнгендерін пырақ қып жаққандарын сұрақ қылдыра көр алла. Артта қалған ұрпақтарына, бала шақтарына, ағайын туысқандарына көрмеген қызығын көрсетіп, жасамаған жасын бере көр алла. Е Аллах тағалам осы қол жайып тілекке келіп отырған пенделерін осы дұға тілектерін қабыл етіп, мұраттарын асыл етіп, имамдарын бойларындағы берекелерін қолдарында қылдыра көр алла. Бүгінгі осы көтен тәуіп атаның аруағының құрметіне деп осы беріп жатқан Құдай нәзік тағамымызды бір Аллам өзің разылығың үшін қабыл етсін алла. Осы қол жайып тілекке отырған пенделердің отбасыларына, бала шағаларына, ағайын туысқандарына қайырлы өмір бер, мың мұратты береден жүз мұратты қатерінен сақта. Халқымызды аман қылып, жұртымызды тыныш қылып, бейбіт өмірде өмір сүруіміз нәсіп ет. Аяқ деуімізге дейін ла иляха илляллах мухаммадур расулуллах кәлима тәухидімізді айтуға нәсіп ет. Жер бетінде жүріп жатқан жаман індеттерден, дерттерден, лаңкестерден, соғыстардан, зілзалардан, өрттерден, су тасқындарынан халқымызды, елімізді, жерімізді мұсылман қауымын сақтай көр алла. Роббана атина фид дунья хасанатан ва фил ахирати хасанатан ва қина азабан нар. Саллаллаху хайри халқи мухаммадин ва алихи ас-сабит ажмаин. Би рахматика я хамар рахим. Allah Ohana qazaq edimiz. Anjaqqa bir vakil. Qazaq edir şur oxsun. Bayrağımız olsun Jetsu öngörünün. Endi mınau bugün oblıstık ardagerlerden de bir talay adamdar kelu kerek edi. Bırak anau Almatta Şegirip degen ağamızın bäypşesi qaytıs bolup sol kişinin kırkına ketti. Sondan oblıstık ardagerler kengesinin müşeleri sunmagan özüm jaŋa Talorgan qalalık jaŋa ardagerler kengesi men sonda müşe edim. Jaŋa ağamız söylep ketti goy soğandan. Olar da sol bugün kelu olmay bärliq sol jaqqa jinaldı bırak aytta atada біздің көңілімізді жеткізіңіз деп. Сондықтан енді сіздерге соны жеткізіп жатырмын. Оқушылардың да сол жаңағы көп жақсы тілектер айтып, тілектерін айтатын. Енді жаңа өзі негізі өзі Ақсу Сарқан деп Дөрі Төбеңгілі өзі бізде өте ұлы адамдар көп. Осы Лепсі өзенінің бойының өзінде. Анау неден бастап, Мұқан Төлебаевтан бастап, анау Лепсінің басына дейін отырған өзіңіз қалып тұрған дүние талай кітаптар жазылып жатыр. Ақсу менен Сарқандтың бойы, Лепсінің бойы керемет тұрып тұрған тарих. Қаратау да ар жағынан.
Осын енді көп дүниелер келет деп отырмыз дүниеге. Жаңа Қағазбек ағамыз айтты ғой, бір неше кітап бар атаның атына. Бәр кішкентай-кішкентай жазылған бір дүниелер, соның барлығын жинақтап, бір дұрыстап шығаруымыз керек. Ол енді болашақта біздің ойымызда. Аман есен болсақ, ол да қолдарымызға тиіп қалар. Қазір енді өзіміз өзіміз түгендейтін заманға келдік қой енді. Сондықтан енді мынау бір жақсы дүниелер мынау бүгін кеңес бауырымыз осы ұйымдастырып осының басын отырып осы 30 жыл бұрын қолғалын күндіре. Ана бұрынғы көрмегендеріміз болған шығар, қамыстан жасалған жаңа Еремес ағамыз сөйледі ғой. Сол 20 жыл осы жерде шырақшы болған Дәлкеш атамыздың ұлы Еремес Дәулетбай отыр осы кепшеде істеген Орал Сердәлінің білет. Басқа да заттар. Енді сол қамыстан көретінбіз, ана үңгірден жылан көрініп тұратын. Онда кішкентайымыз ғой, сонда шошитынбыз, қорқатынбыз. Ана кішкене бір тесік шағалау бар, ана беттің ішінен содан жаңағы несі жылан шығып тұратын. Ой алай, сонда қалай деп. Бірақ ешкімді шақпайтын ол жылан. Сонда әкеге таң қалатынбыз, қалай мынау деп. Соны ойласам енді осы маңайдың барлығын бірде болатын. Жаңағы осы жерде ғой, мына жақын жолдың ар жағында. Енді бәрі жер менен жексен болып қалды барлығы. Енді атамыз рухы менен қорғап жүрсін барлықтарыңызды. Аман есен болыңыздар. Дендеріңіз сау болсын, еліміз аман болсын. Осында бір жақсылықтарға ғана жиналайық. Жаңа ақсақалдар айтып жатыр, жаңа киноға түсу керек, анау деген де мәселе. Енді ол болашақтың ісі шығар. Енді біз қолымыздан келген жаңа мына Қағазбек ағамыз екеуміз талай жерге бардық, талай жерді шулаттық та қолымыздан келген жасап жатырмыз. Енді қолымыздан келмесе енді оның сөге жамадамасыздар. Бірақ негізі сіздердің нелеріңіз, ой пікірлеріңіздің барлығы дұрыс. Мына келгендеріңізге, тағы да мына ұрпақтарымның атынан сіздерге көп рахметімді айтамын. Кеңес, айналайын, аман есен бол. Осыны өзің басқарып, осыны жүргіздің. 30 жыл бұрын білеміз ғой қандай жағдайда. Бір тиын ақша жоқ жағдайда сендер осыны бастап қолға алғандар. Асыл Мұрат Асекең жаңағы тапсырма алғаннан кейін міне содан бері міне көтерілді басы. Қандай жақсы тамаша, міне елдің ойында қаласың сен, түсіндің ба тарихта? Сондықтан денің сау болсын, саған ерекше рахмет. Өзімнің, мен енді бабаның тұқымы ретінде айтып тұрмын, артта ұрпағының атынан. Барлықтарыңызға аман есен болыңыздар, дендеріңіз сау болсын. Әрқашан жақсы жолмен жолығайық. Әмин. Аманшылық болсын. Барлықтарыңызға көп рахмет. Аман есен бар ба, аман есен қайтыңыздар. Ағайын туысқандар, бүгін міне үлкен бір жаңағы міне егемендік алғаннан кейін міне өзіміздің қазақтың ең бір жақсы дәстүрі бұл біздің ата бабамыздың аруақтарды сыйлау. Басқа ұлтқа қарағанда сондықтан міне атамыздың ұрпақтары бір үлкен ас беріп жатыр. Аллаға жаңа құдайлық беріп, бұл кісінің аруағына құран дұға оқытып жатыр. Бұл өте үлкен сауап. Енді мен өзім Талдықорғаннан келдім. Жаңа осы жерде мынау көп достар найман жігіттер екен. Мен совет үкіметінде ел сұрамаймыз ғой қазір қарасақ. Соның өзінде мынадан бұрын мен 97 жылдан бері келдім. Әйтеуір жылда беріп бір Аллаға құдайлық етіп бұл кісінің аруағына құран оқып кетеміз. Сондықтан енді осы құдайлыққа шақырған осы жерде Балтабек деген досым бар. Енді бір жағы туысқан, бір жағы бауыр болып кеттік қой, енді бір жағы дос, бәрі қай жағынан нетсе де. Соған енді шақырғаннан кейін міне келіп отырмын. Енді мына жерде бұдан бұрын әлгі 12 жыл ма тағы бір ас берілді ғой, үлкен жаңағы асқа ат шаптырып, үйлер тігіліп. Онда да осы найман атамыздың жаңағы достарым, Сапар деген досым болды, сол алып келген. Енді былай қарасақ біз бәріміз бір қазақпыз. Жаңағы руға бөлмей бәріміз қазіргі кезде мынандай заманда жаңа ауыз бірлікті болуымыз керек, тату тәтті өмір сүруіміз керек. Сонда бізді ешкім алмайды. Енді көп айтады ғой қасиетті Қазақстан деп. Бұл Қазақстан осы бабаларымыздың жаңағы найзаның күшімен, білектің күшімен дейді. Қаншама жер 9-шы орын аламыз, қаншама жер мына жан жақта кеткен, соның өзінде 9-шы. Осы ата бабаларымыздың бізге сыйлап кеткен осы ұрпақтарға енді біз былайша қарағанда жасымыз келді. Жаңағы айтып жатқаныңыз дұрыс, осы мына жас ұрпақтарға, балаларымызға, шөберелерімізге кімнің кім екенін, қандай ұлт болғанымыз соның бәрін мына үлкендері осы біз айтпаса кім айтады? Жаңа үлкен адамдар айтып жатыр. Сондықтан мына астарыңыз, асымыз қабыл болсын. Алла тағала мына оқылған құран дұға сүрелердің бәрі осы атамыздың аруағына тие берсін. Ол кісінің жаңағы мына қасиеті бар, Алладан жаңағы тілектеп жүрген осы сіздердің осы ұрпақтарыңыз өніп өсіңіздер. Осылай әрқашанда бір жақсылықта, осындай қуанышта кездесуге Алла нәсіп етсін. Әмин.
Al endi hürmetli ağayın cemaat. Buna endi ben aytıp atırmız koy. Nege anarada törtök şırakçı demeğinizde. Endi odan geyinde şırakçı oldu koy. Men jaŋa aittım koy. Nege bireuler aittan o şürek öyüp de aitpayız dep. Ol endi bärinin uaktı geled aytamız koy. Biz osu tört şırakçı delkeş atamızdan bastırıp iman cüzdü, jüregünde imanı var. Eşkaşan atamızdın basın şıkanday oyunga, şıkanday aram oyuga, şıkanday artık dünyaya bargızgan jok. Sok üstler adal jüregü menen kizmet etti. Ondan Allah Tağala o üstlerdin iman baylığın versin. Bärimizdin jüregümüzde imanımız bolu kerek. Al endi misalı o sırada mine jakeng otur zamandas keşegi Baykuttan ulu köten tavuk babamızın basın götürgen azamattın biri. Bu kısımda ben onu Karagemer'de direktör boğandan bilem. Keyin avdan akımının orun basarı buldu. Sol altın arı ağılından alende bir Jamal apamen var. Olsa kesenenin mına terezesinin sızbasın biz so Baykuttan ulu köten tavuk babamızdan aldık. Bu kısım 1832 yılı tuğup 1904 yılı kaçıs boğun eken. Bu kezde anası Tolgat jürgende ayan bergen eken. Kişi köten tavuk bolsun dep. Sonuçtan bäri Allah jaratuşu Allah jaŋa aytıp atırmız koy. Biz Allah saytpen. Bırak sol Allah'nın Muhammed Peygamberimizden keyingi yerdegi äwli ämbeler sol süyüktü kullardın biri. Kezinde Ratbek Kazı bas müftü bolup turganda jurnalist sorak sorayt. Äwli ämbe degende nege hürmettäymiz? Sonda Ratbek Kazı aytıp et. Televizorda. Ey karagım deyip. Sen kazır ana birinci sekreterga barış deyip. Seni Bälenbay günü kabıldayım dep seni spiskke jazıp koyat. Sodan keyin neşe gün kiresin be kire almaysın be deyip. Al endi onun kömökçüsüne barsan sen so günü tüstün keyin ak kırıp şarbaŋdı bitirip şaasın. Sonuçtan evliyen birler cenab-ı suyuktu. Bermiz Allah'ın Kur'an'daki 25 peygamberin içindeki en şıdamlısı Ayyub peygamber eken. Bütün denesin kurt cebatkanda bir kurt tüsük etse Allah Tağala senin menin denemine nesibesini alsın deyip kayıttan sütüsak koydu eken. Sonunda tek kana sözü Allah ve onun giyin. Şeytanlar ayda deyken. Mınakısını al almadı o. Осы кісінің бір құртты тіліне, бір құртты жүрегіне түсірейік. Алласы тілінде, жүрегінде иманы деп. Сөйтіп, бір құртты тіліне, бір құртты жүрегіне түсірген екен. Бірақ, сол кезде ғана, жаратушы Алла, мынадар мені қинады ғой деп. Әй ендеше, анау ағып атқан өзенге барып суға түс. Қазір тұзды су ағат, денең ширайды, ана құрттың бәрі түседі. Senin jüreğindeki kurt benen tilindeki kurttu birevin sülükke birevin arağa inaldırayın. Ekeu de adamğa hizmet etsin dep. Sonu menen sülük benen ara adamğa hizmet üçin jaratuşu Allah'ın jaratkan eken. Sonuqtan biz bärine iman keltirimiz kerek. Jaŋa aytıp atırmız. Ol köp närseni aytuğa bolat. Bilemiz jaratuşu Allah'ın bar ekenin. Оны кішкентай күнімізден анамыздың сүті менен әкеміздің тәрбиесінен естігенбіз. Сол тәрбиемен естігеннен кейін осындай Алланың берген жасын жасап жүрміз. Мен өзім айтам, жаңа да айттым ғой. Осы уаққа шейін тірі жүріп, қисаңдаса да жүргенім бір жаратушы Алла, бір қасиетті әулие баба. Мен өреттеген 17-18 жыл болды. Бірақ Құдайға тәуба Осы шарапатыңнан айналайын жаратушы Алла мен осы күстер атаның басын көп шулатуға болмайды көп келіп мазаламаймыз. Бірақ немерелерім оқу бітіргенде емтиханның алдында қандай коммунист болса 19 жасында коммунист көттім. Бөлтөп ауданы құрылғанда Орал Сердалқызы біледі. Иә. Сонда комсомол секретарларының ішінде коммунист мен ғана болдым. Сол сияқты, бірақ әкем менің 19 жасымда қайтыс болғанда апам жазып берген, Құқу Алла менен алқамды
tilimiz yetmese de ziyaret basına varsak özümüz okup jürümüz. Sonuçtan mine olsun ister Jaratuvçu Alla babalarımızın şerefatı tiyip bir yıl bir nemerim agrarniyga tüstü grantka, bir nemerim KMB'nin Pagranişni Akademiyasına tüstü bir yıl bitirgen. Bir nemerim 5-ci klasta bir 600 adamın içinde 25 balağana kabıldadı. Matematikski okulun mektepke. Soğan tüstü kendi yılının. Al endi bir nemerim Koreya'dan bitirip gelgen. Olsun 23 günü men Tölegötay babanın basına ketip baratkanda yoldan kırıp batamdı berip kettim Taldoran'da kızımın. Katar degen memleketke bir yılga jumısqa kirdim. Koreya'dan bitirip gelgen Kars tili yani mejnarodniy yildik ya. Atnaşeyim. Sonuçtan olsun Jaratuvçu Alla odan giyin olsun babanın basına gelip kaytık atamız var. Bırak endi bakan sizge bütü kovum oy anav mınav degende men onu endi keşirsin men kim aytsa da tüsün almayım. Menin biletinin bir Jaratuvçu Alla jüreğimde iman bolu kerek. Sonun en kasiyet devli baba. Sonuçtan bärimiz aman bolayık, basımızga tek jaksılık bersin, otbastarınızga bağ devlet, şattık konsun. Kezinde akesiz tuğan Şiş Paygambarga janağı üy salı düyretti. Adam atanın anası tuğan. Sonda üy salıp bolgan kezde esi tokuldatat deydi. Kim? Bak, kim? Devlet. Kim? Bayağı. Kut. Kim? Antımak bereke. Al. Törden oğlunuz al degende kut tabaldırıkta antımak bosağa da kaldı. Sonuçtan tabaldırıkta basma kutun getet. Bosağa suyunbe antımağın getet degen sodan kagan eken. Al endi bağ devlet ol osu bärimizdin kuda jegizat dastarkanın basına törde oturatın batasın beretin. Sonuçtan sonday bağ devlet çağıraklarınızdan gitmesin. Aman boğunuzlar. Biraz sözge aytkanımızga kelip astan hem tatkanlarınızga tek jaksılık şarapat dileyimiz. Barlıktarınız aman boğunuzlar. Kızırağa bırakın. Aytınız aytınız. Tanıydılarım var, tanımaydılarım var. Maçik sarı siyahı bulgum kaylayınır dem. Oylamamızda. Başındıktan atışındık. Benim ayısım Hizir Kürkoten Tavuk'a os oturan adamlardın köbü bilmegende Karagöz'den Akbaba degen bana tili yok adamda alıp degen ben. Sonun alında da bir öküş adamda alıp degen. Sonda anaksının tili yok Malkav. Ozda kalkıp ketkede cazda gegemiz. Sonda tilini de ver almayım. Bırak iyi kul vereyim dedi. Kaz kulay başkır, iyi kulu var. Kulay başkır. Bu kısa yazdığınız bir saratkanda talay ben geldim. Adım Hizir Aksuoğlu'dan lan. Kulay başkır. Hiç kayda çıkam yok sol Aksuoğlu'nda. Oldum çeşeğim mi? Herkes şeyim yerde kayıtsız bop getirdi dağı. Yine bükür Betimaş apama sırağın. O kısa karlıgaş. Tabi sadır. Sodan beri artık günü bugün gelin. O Aksu Oğudan'ın mübedeklerinin törekasımın, mübedeklerinin törekasımın. O 45 mübedekim var. Yalnız bastı adamlarım ben Oskandar de 70'li adamlarım var. Bir reyune jamaş jasatmak. Tün gün jamaş jasak. Mine Kulaykan Tursunbek kız jaksı bedi. O sotırganların bärisi bedi. Men tokötlerin aydayın deyip oturganın birinci Kulayga rahmet. Екінші осы ұйымдастырып отырған адамдар осыған ат салысып ең ақырай ғана қазан қайнатқан қыздарға дейін рахмет айтқым келеді. Мына қандай дүние болса да оны жасайтын адам керек, асырайтын пісіретін адам керек, алдына отыратын мысалы дастарқан жаятын адам керек. Бұл оңай жұмыс емес. Сондықтан да осы кісілерге де сіздерге де Сарқан ауданына да өзіміздің ауданның бейбіт берік Тұрышбайұлына рахмет. Одан кейін отырған мына Күлайхан Тұрсынбек қызына рахмет. Мені бөліп тастамай, кәдімгідей аға жүріңіз, сіз білетін шығарсыз, мен білемін дедім.
Мен билем. Билет. Амин. Рахмет айттым. Амин. Ар вакта отбастарыңыз аман болсун. Үйлөрүңүзгө Алланын нурлу күнү түшүп турсун. Амин. Ак жол болсун алдарыңызда ар вакта. Осыган ат салсып жүгүрөн адамдар барына. Элимиз аман, жортумуз тынч болсун. Аман эсен осы жакшылыкка кол ачкысыз. Амин. Рахмет айттым. Сизге да кызыгып Алланын нуру жаусун. Айтканыңыз. Мен де бир ата тууралуу бериңиз. Көргөнүмдү айтып кетейин. Bu kısmı yanında kasiyet deyken, otur bir ağa, otur bir ağa. Allah'ın nuru olsun, köp köp rahmet. 2004 yılı o şirden gördüm. Orsa el, Rünik Koksu'dan kegen, balası sal ağırı DCP'ı jürmegen 12 jasqa deyin. Ana el, kıynalganından da köterip, toskan mağan kıyım bol deyin, salmağa ağırlap barat deyin. Apar mağan jer jok, yem konbayt. Tağı bir jerge apar, bir gögesem, körşip, kazak ayırları geldi deyin, ana orsa el, kazakşa bile deyken. Sogan, ne de ettesi, oy. Толку жок деп айтты. Сон бир үлкен апа айтты, "Эй, сен толкуну кой. Мына репсинин боюнда көтөн тауып деген керемет әулие адам жатыр. Сонун басына апар балаң" деп айтты. Орыс баласын алып келген кис көп дейт мына жерде. Элди жаңандай әңгіме айтқанда маған бір сказка ма, фантастика ма бірдеңке дейт. Тыңдап болып, тамақ асылды іштік, жай жаттық дейт. Таңертең тұрсам дейді, елдің бәрі тұрып кеткен, мен балам екеуміз қаппыз дейді. Оянсам балам қаз-қаз басып битіп әкелген бала, буын жоқ. Қаз қаз басып жүріп жүр дейді. Шыңғырып жылағанда даусым керемет қатшып қуаныштан дейді. Ана солғы жақтан келіп елдер не болды, не болды айта алмаймын дейді. Балам, балам деп жүр деді. Алып кетіп. Осы жерден Құран оқып шыққанда сол бала өз аяғымен жүріп қайтқан. Соны бір жалынға түсіртейін деп бір екеуміздің жолымыз түспейді. Соған жаңа Орсайыл қайткен дейсіңдер ғой. Сразу мешітке барған. Молдаға қол қасаған. Мен мұсылмандық қабылдаймын мына балам үшін деп. Қандай шарты бар дейді? Молда айтып келсең, атыңды өзгертесің, болды, ешқандай шарты жоқ. Мұсылманға атыңды өзгертесің, мұсылман боласың дейді. Атын өзгертеді, мұсылманды қабылдайды. Құран кітап алады, ана намазға жығыламын деп оның несін алады да жаңағы әйел, менің балам емес, атамның баласы дейді. Медицина шамасы келмеген шаруа. Осы жерден жаңағындай болып кеткен мінекей. Міне атамыздың құдіреті деген сол. Қазақта абайдан асқан ғұлама болған жоқ. Сөз артылған жоқ оқысын. Сол кезде абай атамыз айтып кеткен. Құдайдан қорқамын. Аруақ сыйлайым, адамдардан ұялам деп үш ауыз сөзбен түйіндеп кеткен мінекей. Сондықтан құрметті ағайындар, үлкен бастарыңызбен міне атамыздың тікелей ұрпағы өзі міне Болат ағамыз отыр, Қағазбек ағаларымыз отыр, атамыз насихат жасап. Осындай үлкен жастарыңызға қарамай, осы атаның басында асқа келіп Құранның ішінде болып, осы арнайы берілген тамақтан ауыз тием деп келген ағайындар сіздерге көп көп рахмет. Алланың нұры жаусын. Еліміз аман, жұртымыз тиіш болып. Тек қана осындай жаңағы осы кеңес ағамыз сықылды ағаларымыз аман болсын. Осындай істі бастамашы болып, түйеге әт шу деген дем болады дейді ғой. Осындай ағаларымыз айтса қалғандарымызды қоштап кетеміз ғой. Мінекей жақсы жаңағындай іш жүргелі жатыр. Ауыл ауыл болып жаңағы атаны жылда асын беріп, соған үйтіп болып жүрген мінекей Сабыр бауырымыз отыр мына жерде. Бүкіл Найман, Найман қауымдастығының төрағасы, жасына қарамай мінекей. Өз ана, Мырза бауырымыз ол осы жерде жүрген мінекей. Бүкіл бауырларымыз осындай іске атсалысып, жаңыз адам қолынан ештеңке келмейді. Міне Күлейхан қарындасымыз бүкіл мінекей өзінің Ақсудағы ақсақалдардың бәрін алып келді. Сол ниетіміз, тілегіміз бір болсын, ауызды ашып бұйыр болсын, еліміз аман, жұртымыз сын, тек қана жақсылық болсын. Барлықтарыңыз Алланың нұры жаусын ағайындар. Рахмет. Ал енді мынау дастарханға бата жасайық деп енді үлкен кіші бар. Ренжімеңіздер. Ақсу ауданы эстафетаны қабылдап алды ғой. Сондықтан Ақсудың ақсақалдар алқасын төрағасына берсек деп жаңа келесі жылғы ас осы Ақсу ауданында, бірақ бәріміз қасындамыз. Ал менде жас деп қалып жүрмеңдер, жасым 80-нің ар жағында. Жарайды. Ана сіздің қатты қимылдап жүргеніңізге қарайды да ойлап жатыр ғой деймін. 65 деп. Ойлап ғой деймін. Я бисмиллахир рахманир рахим. Я жаратушы Тәңірім, жер жүзіне шуақ бер. Атамыздың жатқан жерін оқылған Құранның аяттарымен нұрландырып иман бер. Артындағы ұрпақтарына береке бер, бірлік бер. Құдірет бер, қуат бер. Шаңырақтарына бейбіт өмір, тыныс бер. Дастарқандарына сарқынбайтын ырыс бер. Я жаратушы құдірет, бүгінгі беріп жатқан мына құдай тамақтарын қабыл қып, жарылқаудың артын қамын етсін. Амин.